Алашұлы тобының серілері жеке орындаушылыққа бет бұрып, жеке-жеке бейнебаян түсіре бастады. Бұған дейін Рахмет Мақсаттың бейнебаяндарын тамашалап жүрсек, енді Алашұлының тағы бір серісі Әзімбек Байлинге жеке орындауындағы әніне бейнебаян түсіріп жатыр. Музон арнасы түсірілім алаңына барып, жігіттермен тілдесіп қайтты. Сонымен Әзімбек Байлин қандай әнімен қуантпақ? Жақында шыққан Мөлдір көзің деген әніме бейнебаян түсіріп жатырмыз. Бұл менің дебюттық ең алғашқы жеке жұмысым болып жатыр. Міне қазір осы жігіттермен. Енді өкінішке орай қазір Мақсат бір іссапармен кетіп қалды басқа қалаға. Қасыма көмекші болып мінекей бауырларымыз ерсілтіргеп қол ұшын беріп жатыр. Иә, дұрыс естідіңіздер. Әннің аты Мөлдір көзім. Алашұлының жігіттері қашаннан бері лирикалық бағытты ән айтушы еді. Бұған дейін тек патриоттық, ырғақтан дерді орындайтын жігіттер жүрегін ұстап тұрып, лирикаға беріле бастапты. Сірә бойжеткендердің Мөлдір көздері жүректі жауласа керек. Көбі Алашұл десе, бізден патриоттық әннің тақырыбын күтеді. Спорттық тақырыпта енді осы жолы енді жеке ән болғаннан кейін сәл лирикаға бет бұрып жатырмыз махаббат тақырыбында. Енді әннің өзі айтып тұр ғой, мөлдір көзің деп. Көзім мөлдір жандарға арнап жатырмыз. Сөзін жазған Нұртас Тұрғынбек және Әлібек Серғалиев деген қос ақын бірігіп жазды. Әні жас композитор, енді біраз әндер шығып жатыр. Мейірлан Орынтаев деген бауырымыздікі. Кішігірім клиптің сюжеті, енді және өзіміз автор ретінде өзіміз орындаймын. Тағы да қасымда бишілер болады модерн жанрында. Жә, бейнебаянға құтты болсын да жарыққа шыққан соң айтармыз. Әзірге тек сәттілік тілейміз. Ал енді топқа оралсақ, Алашұлы тобының қандай жаңалықтары бар екен? Тыңдармандарына деген тосын сыйлармен қашан бөліспек? Бұл туралы жігіттердің өздері сұрақтарсын. Топтың ең басты жаңалығы осы жақын арада, Құдай бұйыртса, 16 қараша күні біздің өзіміздің жеке концертіміз болады. Республика сарайында берейін деп жоспарлап отырмыз. Алдағы уақыттарда Қарағанды қаласында көптеген осы аудан орталықтарына өзіміздің гастрольдік сапарлармен бірі күні, қазанның бірі күні шығалы жатырмыз. Бұйыртса, осында көптеген жаңалықтарымыз бар. Болашақта сіздермен бөлісіп отырамыз. Иә, бұл жігіттер жиі ән жаздырып, бейнебаян түсіріп, белсенділік танытып келеді. Ал әзірге соңғы шыққан «Пай-пай-пай» әніне таспаланған бейнебаянды көпшілік 91 тобына қарсы түсірілген деп топшылаған еді. Алайда Алашұлының жігіттері мұны жоққа шығарып отыр. Негізі біз ондай белгілі бір топқа арнап, бұны соған қарсы болайық деп шығарған жоқпыз. Бірақ енді сол топтың белгілі бір фанаттары жаңағы өздеріне қарсы деп соны жаңағы бұрмалап отыр. Ал негізі бұл әнді біз 2015 жылы жазғанбыз. Сол кезде түсірмек ойымыз болған, бірақ уақыттың тапшылығына байланысты, жаңағы қаражаттың тапшылығына дейміз бе, мінекей именно осы биылға түсіруге тура келді 2017. Бірақ енді бұл біз өрнөрде жүрген әріптестерімізге ешқандай қарсылық жоқ. Шоу-бизнестің қайнаған қазанында әркім әр қалай піседі. Ең бастысы бір сахнаны бөлісіп жүріп, түсініспеушілікке жол бермеу керек. Алашұлының серілеріне, алдағы жоспарларына сәттілік тілейміз. Бағдарламаның басты демеушісі Мола Порт.